Hyundai Avanti 5. Арка жагын бири көрсөтүп коеюн, анан калганына дагы маалыматка кайрылабыз. Парктроник датчиктери бар экен. Жылы 2012, объему 1.6, телефон номерлери эсин. Так, ички салонуна көңүл бурсак, мында кара кожа сиденьялары. Мына чекедеги дривной немелерки дагы кожа экен. Жакшы, коробка автомат, подлокотник бар. Подогрев сидений, эки режимде. Подогрев алдыңкы лобойлорду да бар экен. Өзүн ыстап турган. Неме, пробеги канча болуп калды экен? Пробеги 169 000 километр деп көрсөтүлүп турат. Баасы 7800 $7800. Мындай Avanti 5. Жылы 2011, свежий перегон, Кореядан да булар, а? Объемы 1.6, телефон номерлери эсин. Арканкы жагынан көрүнүшүн тартайлы. Так, эми бир сыйра ички салонда тартып алып, бес ключевой доступ бар окшойт, а? Старт инжинби, кнопка менби? Ошондой. Бес ключевой доступ экен. Могу корректировкалары. Эко актив режимдери бар экен. Мультируль. Пробеги 85090 километр. Так айтканыбызда. Коробка автомат. Подогрев сидений. Подогрев боковых задних видов зеркал бар. Кара кожа. Басы 7000... Канча? $7000 ба? $7000. Kia Sport. Sportage. Кореядан. Свежий перегон. Андай литый дистерде арканкы көрүнүшү. Парктроник датчиктери бар аркасында. Бес ключевой доступ. 2012, свежий перегон деп жазылып турат калазында дагы. Объему 2, телефон номерлери эсин. Ички салонуна көңүл бурсак, бардык корректировкалары бар. Кара кожа сиденьялары. Экоактив, помощник по спуску с горы, антизанос, двухзонный климат-контроль, монитор өзін штатный, DVD, DVX, MP3, лерді оқыт кен, Bluetooth қошымча, кнопка Start Engines, Start-Stop, мандай люк панорамный, екі бөліктегі. USB, AUX, iPod выходтары бар экен. Баасы $11000. Honda CR-V3. Жылы 2011, объемы 2.4, баасы да $11800 деп жазылып турат. Телефон номерлери эсин. Арканкы жагынан көрүнүшүн тартып коюлуп, камера заднего вида бар экен, коюлуп турат. Toyota Windom. Эки миң үч, объему 3, баасы да жазылып турат. $6500 деп. Аркан жагынан көрүнүшү. Lexus IS 250.
қарай етедісіздерді. 2007, объемы 2.5, коробка автомат. Телефон номерлері есін. Люк бар екен. Бұл арқаңқы жағынан көрініші. Басы 8000 долларды отады есін. Пробег қанша болып қалған? Пробеги 160 мин километр. Есінен сұрасақ, 7000-ге бері үреуіз дейді. 7000 долларға. Honda Fit, американец. Бірінші, арқаңқы жағын тартып беріп қойлы. Екі мен 10, объемы 1.5. Басыдағы майыда шырыпмен жазылып тұрады, көрім бөлсе 7500 доллар. Есін телефон номерлері 550-01-77-77. Honda Accord. Обвестер қойылған. Байқасаңыздар, бамперінде, қапталдарында, парокторында. Өзін заводской литый дистерді. 2003, объемы 2.4, телефон номерлері. Бұл арқаңқы жағынан көрінішу. Европейс бі, американец бі бұл сонда? Так. Ішкі салонын көрі отастар, қара кожа, сиденьялар, подлокотник бар екен, бардық регулировкалар менен, жена подогрев тағы бар, бокалық зеркал. Так, приборны панельдері, ұл жерде дуғзонный климат контроль, мұнда дуол деп тұрады. Так, пробегін азы сұрап біліп берейін. Пробегі қанша олып қалды екен? Пробегін білесің әрі? Қанша, қанша жүрген? Пробегі 160 мин километр. Басы қанша дедің? 6,5 мин доллар. Қызыққандар да бір сұйра көрсетіп ойын телефон номер. Шул телефонға чалыңыздар. Mitsubishi Lancer Universal. Фара амывателдері бар екен мына жерінде. 2004, объемы 2, коробка механика, телефон номерлері есін. 4 полон тең қышқы екен. Бұл арқа жағынан көрінішу. Летний да бар ба? Ашық әлі? Летний 4 дискасымен қош бересіңер да, сатса. Осы дегені, 4 айны еттен маңдай электростекло подъемникті, корректировка фар, коробка механика 5 ступкада, кондиционер бар екен. Маңдай велюрлый сиденьялары, ортоңқы маңдай комбинированный рисунықтарын бер. Пробегі қанша болып қалды? Пробегі 175867 километр. Басы қанша олды ле? 250 мин сомды отады басы. Toyota Wish. Күскісі сынған екен. Жылы 2003, объемы 1.8 болыш керек, 1.9 деп жазып қойып тұр. Телефон номерлері есін. Арқаңқы жағында көрі үшін тартып қойын. Басы 300 мин сом айтылыш басы. Honda Fit. Екі мин екі
телефон номерлери 778-15-94-94. Болушу 240 000 сомда жазып койуптур ээси.